Сондай-ақ бүгін президент ішкі істер министрін қабылдады. Ерлан Тұрғынбаев мемлекет басшысына биылғы атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Бас полицейдің сөзінше елімізде қылмыстық істер 5%-ға азайған. Қоғамдық орындар мен көшелердегі қауіпсіздік деңгейі жоғарылады. Сондай-ақ Тұрғынбаев ішкі істер органдарын цифрландыру барысы, полиция учаскелері мен қылмыстық атқару жүйесінің мекемелерінде жаппай бейнебақылау құрылғыларын орнату, автоматтандыру және халыққа көрсетілетін қызмет үрдістерін жеңілдету жайын баяндады. Мемлекет басшысы атқарылған жұмысқа оң баға беріп, азаматтардың конституциялық құқығын қорғауға, қоғамдық тәртіпті сақтауға және жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған қосымша шаралар қабылдауға тапсырма берді.